мен әулетін бір шыбықпен айдаған, ұрпақ үшін аянбай еңбек еткен қайнатаң дегені. Айдалайын Кенжен осындағы қайнатаңыз, папаңыздың орынбасатын асылдай әкеңіз, қайнатасы Асқар Көкем билеп шықшы ортаға. Шаңшықылдар кәнекей, көкемді қалай құрметтейсіздер білейік. Ай жаным, Асқар Таулай әкеміз, Асқар Көкем. Ана 5000 теңгені қайненелерді саба тұр ғой. Сіздің атыңыз қалай болса да қайын ата ғой. 5000 ятай болып қалмай ма? Рас қой. Барма сасаңызшы. Қазақ айтады, жиған тергенің бала шағаның тойына қызығына шашылсын дейді. Қалтасы тола ақша. Ақшаны мен ақ жақсы көремін десем, көкемді жақсы көреді екен ғой. Көке, бергенші. Бергенші. Жоқ енді салғанда бұл кісі 10.000 теңгені қазір жезделерді сығып ақ қоямыз қазір. Барма сасаңызшы көке. Барып салып дедіңіз. Бар осы ма? Бәрекелді. Осындай бір беташар болып атқан ғой. Сөйтіп Асқар Көкем сияқты көкемді ортаға шақырған, қалтасына ақша салып шығып есінен шығып кеткен, ар қалтасынан бер қалтасынан қаларап атыр, 250 тиын тауып алады ғой. 100 теңгені алады, сал жібереді. Келін орамалдың астына көріп тұрған ғой. 3 айдан кейін келін айтады. Ата, осы үйге әдемі келін болдық қой, әдемі болып толдық қой. Беташардан 100 теңге тастап едіңіз, осымен расчет болдық қой деп тұрмасын. Сәлем салу үшін кішкене еңбек етіп, неге көбірек ақша салмайсыз ба деп отырмын. Жешем қаяқта, күлпә шешем қаяқта. Сөзіңді көк мағына, балам екеу болды деп, қуанып жүргенде, орамалы желдіреп, қошанары мөлдіреп, қуаныштан жүгірген, күткен келін келдеп дегені. Айдалайын Кенжен осындағы алтындай енеңіз, сіздің жанашырыңыз Жешемнің атынан 10.000 теңге. 10.000 теңге, берсеңші өлі ақша бір сабақ қалдасқан. Ай жібер Жешем, ақша көрсе шыным бар. 20.000 кетті. 22. 32. Молодец Жешем. Көкем жанашып кетті. Банк өздерін тағылады, көке 15.000 теңге үйгіреді ғой. Рахмет Жешем. Рахмет бәрекелді. Осындай бір апамыз өзі бек